Көптеген жылдар бұрын бір бай адам қайтыс болды. Сүйікті қызы әкесінің қалдырған өсиетін оқығанда, ол қатты жылады. Әкесі оған киелі кітапты және ондағы барлық нәрсені қалдырды. Қыздың көңілі қалды. Ол одан да маңызды нәрсе алуға үміттенген еді. Киелі кітапты өте жоғары бағалаған және оны жиі оқыған марқұм әкенің құрметіне байланысты, қызы оны еш қашан ашпай-ақ сандықтың түбіне жасыруды шешті. Уақыт зымырап өте берді. Өкінішке орай, қыздың өмірі сәтсіз болды. Ол мұқтаж болып, күнделікті қиындықтар мен аурулардан зардап шеккен, күн сайын өсіп келе жатқан тағдырдың құбылыстарына күн сайын қиналып қарсы тұрып жүрді. Міне, бір күні бақытсыз, науқас әйел әкесінің киелі кітабын есіне түсіріп, одан кем дегенде жұбаныш табуға үміттеніп, сандықтан кітап алуға шешім қабылдады. Киелі кітапты ашқан кезде, ол беттерінің арасында үлкен сомаға банк шоттары табылған кезде, оның танданысы қандай болды? Әйел өз көзіне әрен сенді. Көптеген жылдар бойы кедейлікте өмір сүріп, тіпті оның үйінде қандай байлық сақталып жатқанын білмеді. Әкесінің өсиет құжатында қызыма киелі кітапты және ішіндегі барлық нәрсені өсиет етемін деп жазылған сөздердің мағынасын енді ғана оған жетті. Алла Тағала өзінің қасиетті кітабының беттерінде адамдарға баға жетпес мұра қалдырды. Әрінесіз беттерінде доллар, евро немесе басқа бағалы қағаздар арасында таба алмайсыз. Бірақ осы кітапты оқып отырып, сіз ішкі тыныштықты, қуанышты, сенім мен мәңгілік өмірге деген үміт таба аласыз. Бұл қазына емес пе? Сіз бейбітшілік пен үміт табуды қаламайсыз ба? Сонда кейбір миллион доллар иелері өздерінің барлық байлығын бұл қымбатты рухани байлыққа айырбастағысы келмей ме? Оның парақтарын ашқан сайын, біз өзіміз үшін жаңа, маңызды, қажет нәрсені табамыз.